адамдарды жек көрөм. Салем, достар. Сіздерді көрсіп өте көп болды. Сіздерді өте қатты сағындым. Біз қазір барлығыңызды 1 июнь мен балалар күнін, балаларды қорғау күнімен құттықтаймын. Тағы айтамын. Біз қазір паркке қыдырып жүрміз. Айына бар. И айдана. Болды басқа ешкім жоқ. А, достар, көп адам ойлайды екен, мен қайда тұратынымды, мен Чу қаласында тұрамын. Достар, біз қазір 2-ші типа Төле бидің паркіне барып тұрмыз. Ол жерде речка бар, типа. Қазір көреміз, біз арғы жылы шыққанда, 1 июньда осы паркке келдік та, и осы жерде отырдық та, неожиданно вообще Төле бидің паркіне кетіп қалдық, ол жерде речкаға. Ол кезде су дізеге жетпейтін болған. Енді осы жылы жаңбыр көп жауды, енді су көп болатын шығар. Достар, біз көріп келдік. Осы жерде парктің несі күшті мындай. Жасыл бәрі, гүлдер. Біз өте күлкілі адамға, атаға, кіші атаға таксиге оттық. Күліп бардық қой жол бойы. Не, но он не назвал тур. А, не назвал. Ну, ши-ши, круто. Өте күлкілі ата екен. Бүйтет, обед болды ма, дейді. Не сұрақ түсінбедім мен соны айтайын. Сағат 2-ге 15 минут қалды. Айтады, обед болды ма, или болады ма, дейді. Мен болады, дедім. Надеюсь, что болады. Дұрыс айттым деп ойлаймын. Сағат 1-де бастамай ма, обед? Кейбір жерде әртүрлі ұстады. И короче, машина к ним оставит на лицо. Ну, по-любому гулять, то мотер дрос седу. И на это бяр кайт куратор. И маган бяр раман куратор. Зинды кырдык. Парки. Сыр арттарынан бұқи адан өткене артқа қарай. Қараңыздар, бәрі қарайды қалай. Надо с этим жить. Адамдар бәр қайтып атыр. Біз қазір сіздерге Чудың өзенін көрсетеміз. Мен сіздерге мүмкін Чудың күшті жерін көрсететін шығармын, чтобы мен Алматыда деп өліп қалатындай. Қазір сіздерге Чудың Ұлы соғысына қатысқан. А, иә. Мына жерде короче, бүткіл список, который Ұлы Отан соғысына қатысқан. Мына бір стена, и потом мына жерде бір стенка бар. Вот, мынаны қараңыздар, қаншама адам. Адамдар тек қана чуйскилар ма? А жоқ, бұл жерде Жамбыл облысы. Жамбыл облысы бойы қатысқан адамдардың тізімі. Қазір былай қайтып бара жатқан кезде жақынырақ көрсетемін. Мына даңқ аллеясы екен ғой. Біз даңқ аллеясына келдік. 15 жыл жыл тұрып, енді көрдім даңқ аллеясы екен. Ана жерде адам көп екен. Бала концерт болды ма? Иә, болғанша болды деп отыр. Мен как всегда сағат 1-ге таман келдім, бүткіл нен концертін бәрінен қалып. Үлкен өз самалыққа деп отыр. Адам көбейіп келатыр жота. И мен андай осындай паркке қыдыруға келгенде біреулер вечерний көйлектерін киіп келеді ғой. Вот сол кезде сол адамдарды түсінбеймін мен ешқашанда, наверное. Бағана паркте көрдік бір қызды. Бір не әңгіме айтасың? Не айтасың? Білмеймін, сықтап келесің. Енді аяғына кроссовки оды. Мен ана жолы базарға кетіп бардым да. И содан кейін кроссовки кимейтін болдым. Біз 2-ші частіне барамыз. 2-ші бөлігіне. Астраны жөндеп салды. А? Астраны жөндеп салды. Ой, өтпесең, өтеміз біз. Магазинге келатырық, сосын заңда үйнеп, сосын түсіремін. Вот, біз магазинге шықтық. И бүгін біз бәрін бір-бір штуктан алақ деп шештік. Біз заңда жазылдық. Потом, көрші, көл алдық.
Мама курсы меня трет. Вот. Все. Очки сиз как будто брбали. Козам где кишкеды кетхаван сиат. И бедный сендай ужасно скидкин. Она же адам жок. Жақсы болды ой. Адамдарды жек көрем. Потом қазір сіздерге чудың байтерегін көрсетемін. Чуда да байтерек бар. Иә. Қазір көрсетемін. Астананың қалып қалады қасында. 100 метр. Астананың 97. Мына жерде, мынау типа махаббат аллеясы негізінде деген андай бір непонятный скульптуралар тұрады. Қазір көрсетемін, көрмейді екен сіздер ғой. Вот. Нанда непонятная скульптура, она жақта непонятна. Қазір күн деген сіздер түсінбесе қандай ыстық. Просто невыносимо. Мен артым бәрі былай тер кетудей қазір. Футболканы былай жақындатса футболка ужас болады. Қабір скульптура бар. Қазір мен мініп көрсенші прям. Міне алсам. Ша. Мінекей көріп тұр ма? Жүргеттік. Құлақ қалмайыншы құдайым. Осындай жерлерден қорқам мен. Тайғана өткені. Мен бойым осында болғанды. Бағанан бір кива көйді осай. Белеудешка, айдана. Біле білеш қа көрермендерімізге. Жастар демалыс орнына келдік. Типа кафешка. Жастар. Мен әне жер қандай күште. Кейін. Қараңыздар қандай күште жер. Мұны байтерегіміз. Қазір сөрке тұсалайық. Қандай ғой? Айсын қолмады тұрбаш. Сүрсей мені? Сүрбадыр қой? Айсын қойма. Кішкетай болған жаман. Күшті есі де бар. Жаман. Ойде. Біз суретке түстік мына жерде. Мен суреттерді мына жаққа қоя алсам қоямын. Қош бар кетіп кеткен. Давай кеттік қанды. Біз мимарапат мына жерді сындырып қойдық. Қашей мен я. Қалі бұйтесі қандай бізде таза су. Көрдіңіздер ма? Арғы жылы біз арғы жылы бұл мұндай су вообще болмаған. Осы жылы жаңбыр жауғанына байланысты барлық плотиналарды ашып тастаған. Арғы жылы мынандай жерде вот мынандай кішкентай шалшық болған. Мына жердің бәрі құм болған. И біз ана жерде мына түйелерге барғанбыз. Күннің астына ыстық топырақта аяғымыз пісіп тұрып. Бұндай төрт не бар? Түйе мынау екеу, мына екеу. Так. Мына жерде бір бәле бар екен. Осы жерде түтін шығып жатыр. Өте қатты қара түтін. Ал ана жерде маған айдан айтты, мынақта нау байхана екен біздің. Мынақта балалар шомып отыр. Біз мынандай бір үйшіктің біреуінде отырмыз. Мынандай. Вот. Аспан өте керемет. Қазір суға кіріп көреміз. Кіресің ба? Жотан ойланып тұрмын. Аяғымды жылқы отыр. Рахмет. Маған комментарий көп жазасыздар сіздер. Бірақ та барлық адам күшті комментарий жазады да, типа жақсы деп. Кеше бір адам мен каналымды көруге бастады, атын ұмытып қалдым. И сол адам менің барлық почти видеомасына өте негативный комментарийлер қалдырып жатыр. Вот қанша маған адамдар жақсы комментарий қалдырса да, сол бір адамның комментарийі естен кетпейді. Сол бір мидың бір бөлігінде қалып қалады, сол жаман комментарий, ал жақсы комментарийлер өшіп қалады. Мына жерде қандай тікенектер қараңыздар. Божая коробка. Сол үшін барлығыңызге рахмет айтқым келеді. А достар, астына комментарийға кім қай қаладан екенін жазып қойыңыздар. Маған өте қызық оны оқыған. Барлығыңызды білгім келеді, кім қай қаладан екенін. Және қай қаладан көп адам бар екенін.
Бізде 30 күні мен видео түсіре алмадым, мен ойладым влог түсірем деп, бірақ та что-то настроение болған жоқ. Бізде бірінші экзамен болды, қазақ тілінен жаздық біз. И айталатыным, мен өте қатты қорқып бардым, түсінбеді мен. Келесі экзаменға да, үші күні болатын экзаменға да өте қатты қорқып жүрмін. Вот, шынымен де, но 5 алдым өте қатты. Қазір мен біреу көрсем, мүмкін ауыр деп қалар. Осындай қатты. Вот, музыка да бар бізде. Сенсі. Қалай? Достар, бағана мен нақ қалай мінгенімді көрсеңіздер, вообще уморы. Ақтым, лестницалары просам. Сөз жоқ. Лестницаларын айтам, ұзон ғой. Нақтым бәр жасыл, қандай күшті. Надеюсь, ешен кемінің жерде жоқ. Айда, ала, суретке түсірш. Суретке түсірш. Суретке түсірш дейм. Иә. Надеюсь, күшті влог болды. Мен надеюсь, что оны бүгін салам. Өйткені ертең мен экзаменге дайындалам. Ертең вообще ештеңе түсірмеймін. Шығы шықпаймын. Аяғым бірсе кіріп кетті. Мынандай шөп көріп жатыр аяғыма. Болды. Бай, смайл алып кеттім. Өте керек көде бергенімдей. Өте керемет. Мінке қаразы, қанчы мадамнан дай. Төрт қатыр. Тебен ашық кем құлайды. Ой, біз екі бадам алдық, енді су алдық. Ашық келі ашық қады. Кесі жүрген. Сіздер білесіздер ма, мына біреулерді не үшін есеп салатын ескерткіштер. Өйткені күнде кешке жақын осындай уақытта күн кіретін кезде бір-бірінің теңдері бір-біріне түседі. Көлеңкелері бір-біріне түседі. Қараңыздар, көрсеңіздер. Надамның басы, надамның басы. Сөйт сөгізде олар ешқашанда ұмытылмайды. Вот, біліп жүріңіздер. На, біз бананже отырық, и су отырық, арелегенде суға жеттім. Походу біздің организмымызда су азайып қалды, мөлшері пат. Жаман менің жүрегім керек. Шашымды қаламыздар қалай жатып тастадым. Мен отырысымды көрсеңіздер, вообще умора. Умора деген сөз. Мен таптым. Вот, ешкім білмейді не деген мағына білдіреді. Мынау да білмейді, мен оны айттым. Спанж Боб деген мультикті көрсеңіздер, сол жақта умора деп айтады бір-біріне, Патрик пен Спанж Боб. Ол күлкілі деген сөз. Мен сегізде енді умора деп айтам. Мен қай отырысым умора. Убивают бутафлайды, убивают! Бол, ютубта жүресің. Қараманды жылатып атырмын мен баланы. Жылатып атырмын. Жыла, жыла! Чичи! Все, пока! Вася, вы тут цепь мне наказали.